Сәлем достар, Қаршыға каналына қош келдіңіздер. Біздің көмегімізбен сіздер домбыра ойнауға машықтанып, барлық қажетті теорияны үйреніп қана қоймай, тарту деңгейінің сапасын арттыратын боласыздар. Келесі қандай күйді ойнағанымызды қалайсыздар? Комментарийге өз ойларыңызды жазсаңыздар болады. Біз міндетті түрде ескеретін боламыз. Асылбек Инсеф орындауындағы Сейфуллин Жолбарыстың шығармасы «Хафиз». Хафиз шығармасын бірінші бөлімнен бастайық. Енді талдауға кірсек. Астыңғы шекті ғана ойнаймыз. Дыбыстар астыңғы шекте ғана жүреді. Төмен қағыс ашық шек. Ары қарай бірінші саусақ пен екінші дыбыс. Ары қарай жоғары қағыс. Екінші саусақ пен үшінші дыбысты басамыз да, екінші дыбысқа лига жасаймыз. Ары қарай екінші саусақ пен үшінші дыбыс, төмен қағыс. Тағы да асықпай көрсетем. Тағы бір рет көрсетем. Енді мәтіні түсінікті болу үшін кішкене жылдамдық қосып көрсетейін. Енді ары қарай талдауға кірсек. Талдаймыз. Екінші саусақ пен үшінші дыбысты басамыз. Төмен қағыс. Ары қарай төртінші саусақ пен бесінші дыбыс. Ары қарай екінші саусақ пен үшінші дыбыс. Бірінші саусақ пен екінші дыбыс.
үстіге ашық шек ойнаймыз. Тағы да қайталайым. Екінші саусақ пен үшінші дыбыс. Тағы бір рет көрсетем. Енді сіздерге толығымен асықпай бірінші бөлімді ойнап беремін.